Кәусар, мынаны жаңа қандай әріп дедік? Жаңа біз айттық қой, мына бәрін айтып шықтық. Қандай әріп дедік? А. А. Аха. Автобус. Автобус. Апельсин. Апельсин. Алмұрт. Алмұрт. Алма. Алма. Молодец. Келесі бетті ашамыз. Т. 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 Мынау не, Кәусар? Тасбақа. Молодец. Мынау не? Тиын. Молодец. Мынау не? Не нәрсе мынау? Торт. Торт. Мынау не? Таңқурай. Таңқурай. Таңқурайдың орысшасы малина, иә? Мынау кім? Ата. Ата. Ата қайда отыр? Атта отыр. Ата. Атаның қолындағы не нәрсе? Қандай құс? Бүркіт. Молодец. Мынау не тұрған артындағы? Ша. Ша. Тау. Тау. Мына таудың түсі қандай? Көк. Көк. Молодец. Мыналар не тұрғандар? Ша. Шаңғы. Қара үйлер, иә? Сан санашы, нешеу бар екен? Бір, екі. Қой, дұрыстап санаймыз. Бір. Міне, бір, Бір. екі, Екі. үш, Үш. төрт. Нешеу бар екен? Төрт. Молодец. Жерді қараш, жап жасыл, иә? Қандай әдемі. Қарашы, керемет, иә? Келесі бізде